Ел жаңалықтары. Ақтөбеде балалар бақшасына кезекке тұрған бөбектер саны бірден 3 есе артуы мүмкін. Себебі мемлекеттік мектепке дейінгі мекеме меңгерушілері бүлдіршіндерді шектен тыс қабылдаудан бас тартуда. Бұған дейін қалалық білім бөлімінің жолдамасымен келген балаларды да уақытынан бұрын шығарамыз деп отыр. Салдарынан 3 пен 6 жас аралығындағы 12 000-ға жуық бүлдіршін мектепке дейінгі мекеме тәрбиесінен қағылады. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Мансұр Есқожин анықтады. Ақтөбе маңындағы жаңа қоныс ауылы тұрғыны Қонысбай Махамбетов күні бойы 2 немересін ертіп жүреді. Бұған дейін үлкені Нұрбек осындағы жалғыз мемлекеттік балабақшада болған. Оның ізімен қарындасын жетектеп апарғанымен мекеме меңгерушісі орын жоқ деп қабылдамай қойыпты. Екеуінің орнын ауыстыруға да келіспеген. Үлкен немеремді міне 5-ке толғасын, өзім шығарып алып отырмын қызымды орын алсын деп. 3-те 8-марта 3-ке толып кетті, содан бері садик жоқ. Енді қазір үлкенді шығарып алдым, екеуде балабақшада жоқ, сонымен қоса ойнатуға тура келіп отыр. Балалардың бақшасыз қалуының басты себебі мекеме меңгерушісіне 600 мың теңгеге жуық айыппұл салуында болып тұр. Ата-аналар иек артқан 150 орындық балабақшада бұған дейін 230 бөбек тәрбиеленіп келген. Санитарлық нормадан артық болуына байланысты құзырлы орган лауазымды тұлғаны әкімшілік жауапқа тартыпты. Және мұндай жағдай облыс орталығындағы мемлекеттік балабақшалардың барлығына дерлік тән. Ақтөбе қаласындағы 32 мектепке дейінгі мекемелердің басшысы немесе лауазымды тұлғасына қатысты әкімшілік іс қозғалып, хаттама толтырылды. Бақшадағы балалар саны тиісті нормадан артық болуына байланысты 3 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Балабақшадағы бос орындарды бекіту мекеме меңгерушілеріне тек өткен жылдың қараша айынан бастап берілген. Яғни қабылдауға қауқарлы бала санын интернеттегі арнайы парақшаға жазады. Ата-аналар болса бөбектерін көрсетілген бос орындарға сәйкес тіркейді. Бұған дейін жолдаманы қалалық білім бөлімі бекітіп келген болатын. Балабақшаға балаларды қабылдайтын ол қалалық білім бөлімі. Қалалық білім бөлімі бізге баланы индикативтік план деген бар. Сол план бойынша индикативтік жоспарға сәйкес 150 орынға 230-ді біз осы уақытқа дейін қабылдап келдік. Ал маған салынған айыппұл бұл дәлелді деп есептемеймін. Себебі менің тарапымнан емес, тиісті орындарға сотқа шағымдандым. Жолдаманы жаудырған қалалық білім бөлімі болса мәселемен таныспыз дейді. Алайда жеңін түріп, шиеленіскен жайтты шешуге кірісер жайы жоқ. Ал бюджеттік мекеме басшылары балаларды шектен тыс қабылдаудан бас тартса, кезектегілер саны күрт өсетіндігін де мойындайды. Мектептерге дейінгі ұйымдарда бос орындар қазір қойылмай жатыр. Порталдарда, сайттарда бос орындар көрсетілмей жатыр. Бұл бос орындарда көрсетілмеген кезде қазіргі таңда 3 пен 6 жас аралығындағы бала саны, бізде 4500-дің үстіне шығып тұрған бала саны енді одан да 2-есе, 3-есе көбейіп кетуі мүмкін, қаупі бар. Білім бөлімінің шенеуніктері кәсіпкерлерден ғана көмек күтіп отыр. Мәселенің шешуге жекеменшік және мемлекеттік әріптестігі бағдарламасы септігін тигізуі тиіс дейді. Алайда биыл тек 7 жекеменшік мектепке дейінгі мекеменің құрылысы аяқталады. Бұл нысандар қазір кезекте тұрған 4500 бөбектің өзін толық қамти алмайтыны айқын. Ал санитар мамандардың ықпалымен шеттетілген балалардың қайда барары тіптен белгісіз. Шаһардағы 150-ге жуық мектепке дейінгі мекеменің ешқайсысында бос орын жоқ. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.